физика таңдап отыр. Физиктер білет, құр сандар емес ол жерде. Құр сандар емес, сондықтан сен өз біліміңді нақты өмірде жұмыс жасай аласың. Ең қарапайым, мысалы, сенде зарядчик сатып алатын болсаңдар, оның бағасына қарап емес, оның амперіне қарайсыңдар, иә. Кез келген, мысалы, электр құралын сатып алсаңдар, мысалы, 2700 ваттық, неліктен, мысалы, былай айтқанда, бойлер дейміз ғой, сатып алу тиімсіз. Мысалы, мен оны алмаймын. Алуым керек, мен білем, 1500 ватт. Неге? Өйткені ол менің проводтарым оған әсер ете ма, оған шыдай ма, шыдамай ма, оның барлығын мен уже біліп отыруым керек, иә. Жақсы балалар, мен сабақты бастай берейін, иә. Бастайық десеңдер, кетіп плюс қойып шығыңдар. 5 минут өтті, 5 минуттан артық күтпей ақ қояйық. Кеттік па? Кеттік десеңдер, бір плюстарын қойып тастаңдар. Ұсыныс, өз алдарыңа ручка, карандаш немесе дәптер алып алсаңдар. Көрдім. Бірден дайындықты бастасақ. Сонымен, бүгін не өтеміз, иә? Бүгін не өтеміз? Сабақ жоспарын талдап кететін болсақ, иә? Бірінші, менің өз 6 жылдық тәжірибем 7-ші жылға кетіп бара жатыр. Осы 6 жылдық тәжірибем бойынша зерттеу нәтижем. Жаңа айтуға ұмытып кетіппін, мен негізі осыдан 3 жыл бұрын мені осы ОБТ тест құраушылары ретінде шақыртып алған тұғым, яғни есеп құрастырушы ретінде. Бірақ өздерің білетіндей одан бас тартуға тура келді, өйткені Назарбаев мектебі. Иә? Екінші, ОБТ спецификациясы. Ол не деген сөз? Бұл бүкіл есеп осы спецификация бойынша жүргізілетін сөз. Жасалынады, жасап шығарылады. Бұдан артық ештеңе келмейді. Иә, біздің дайындықтың, яғни менің дайындығым ерекшелік сода, мен тек осыған ғана сүйенетін боламын. Үшінші, ойлану сенің ең басты қарауың дейді. Бұл есеп шығаруда логиканы іске асыру. Қарапайым жолдармен түсіндірілетін болады. Және пропорционалдық шамалар арасындағы тәуелділік. Мен оны алдыңғы видеороликте айтып кеткен тұғым. Және метод стрелки. Метод стрелки естулерің бар ма екен? Иә, кім естіді, 1 деген санды жазып кетсеңдер болады. Метод стрелка жайлы. Және де формулада түсініп қорыту физиканы терең түсінудің дәлелді ретінде. Мына формула қайдан келді? Неліктен олай болды? Уақыт бойынша неше сағат болады десеңіздер, мен сіздердің 1 сағат уақыттарыңызды алмаймын, максимум 40 минут. Менің жоспарым соған есептелген. Яғни, мен қазір 20:05-те бастадым ба, 20:45-те аяқтауым керек деген сөз. Кеттік сонымен. Зерттеу нәтижем қандай? Бар жоғы 6 тақырып бар, мен мына жерге 5 қойып қойдым. Яғни механика, молекулалық физика, термодинамика, осы екеуі біреу. Электродинамика және оптика, кванттық физика және оптика, атомдық физика. Балдарын көрсеңдер болады, өздерің зерттеу жүргізсеңдер, яғни осы бал шамасында ғана көре аласыңдар. Мына жерде біреу бар, ол функционал сауаттылық деген, оны мен алып тастап отырмын. Неге десеңдер, ол бізге қазір қажет емес, өйткені оған тек қана бір ғана ұпай келеді. Иә, міне, курста мен қалай дайындамақшымын? Иә, курсты мен өткізетін болам. Бірінші айда механика мен жылулық физиканы толық аяқтап алғым келеді. Яғни бұл дегеніміз 20 балл деген сөз. 20 баллды сендер өздеріңге сезе аласыңдар. Және де ата-аналарыңа да ұялмай айта аласыңдар. Физикада неше алдың? 1 айда 20 балл алдың. Мен айтпаймын сендерге 1 айда 30 балл, 40 балл жинатқызып берем деп. Иә, ақырын жүріп анықпас, еңбегің кетпес далаға дейді, иә. Бар жоғы біз 3 айда 30 балл алып шығуымыз қажет. Нақты, ең кемі. Ары қарай. Мына документті көргендерің бар шығар, кім соңына дейін көрді, ол WhatsApp-қа салатын боламыз біз. Иә, спецификация қалай тұр, иә. Мына тақырыптар ғана бойынша керек, яғни кинематика, иә. Динамика бойынша, міне осы тақырыптар ғана келеді.
Мына документті қайдан алып десеңдер, кәдімгі ұлттық тестілеу орталығы бар ғой. Сол жерде жазылып тұрады бүкіл. Егер іздесеңдер, тапсаңдар болады. Бірақ WhatsApp-тан жіберетін боламыз. Міне, алғашқы бірінші айдың тақырыптары міне осы. Бірден іске көшейік. Мынандай мәселе. Бірінші есеп, иә? Суретте көрсетілгендей дене шеңбер бойымен қозғалады. Егер К нүктесінен Л нүктесіне дейін 1 секундта жетсе, онда дененің айналу периоды дейді. Қараңыздар. Көпшілігі былай шығарады мына есептердің барлығын. Бұл сабақты сендер YouTube арнасынан көргенде шығарсыңдар, иә? Мына қараңыздар. Омеганы білу керек, иә? Ол формуланы білу керек, екінші формуланы білу керек, радианға айналдыру керек. Оның барлығы қажет емес, балалар. Неге десеңдер, мына жерде көрсетіпті. Период дегеніміз не? Период дегеніміз период, иә? Ол бір айналымды қанша уақытта жасайды? Уақыт. Енді қараңыздар. Мынау 60 градуста 1 секундта. Шеңбер 360 градус. Иә? 60 градуста 1 секундта жасайтын болса, онда түсінікті, иә, мына жерде қанша шығады? Қарапайым теорияның алдында да есеп қыласыңдар. 1 секундта 60 градус жүретін болса, бұрылатын болса, онда 360 градусы бұрылады, әрине 6 секундта. Ешқандай формуланың қажеттілігі жоқ. Теорияны білдіңдер, болды, сол жеткілікті. Ұнаса егер түсінікті болса, 1 плюс қойып кетіңдер. Санмен қойып жатсаңдар, 1 плюс деп. Солай ыңғайлырақ болады. Кеттік ары қарай. Екінші есеп. Графикта дененің үдеуі мен 10 секундта орын ауыстыруын тап дейді. Егер видеоролик көрсеңдер болады менің арнамда, осыған байланысты. Бұл жерде не істейсіңдер? Бұл жерде тағы да ешқандай формуланы табудың қажеттілігі жоқ. Сендерге білу қажет бірақ нәрсе. Өйткені қараңдар, әртүрлі орын ауыстыру. Әртүрлі орын ауыстыру, ол не деген сөз? Біз тек қана орын ауыстыруды ғана тапсақ жеткілікті. Вариант іздеу қажеттілігі жоқ. Сондықтан қараңыздар, орын ауыстыру тап дейді, бізге осының ауданы қажет. Ауданы қажет. Бұл деген трапеция. Иә, міне. Трапеция, мынау H-тың рөлін атқарып кетеді. Сендер білесіңдер, А плюс Б бөлінген 2 көбейтілген H. Міне А тұр, міне Б тұр, міне H тұр. А-мыз 2 кетсін. Плюс Б-мыз 4 кетсін. Бөлінген 2 көбейтілген H 10-ға тең. 2-ке 4 қосаңдар 6, 6-ны 2-ке бөлсеңдер 3 тең 30 шығады. Елестетіп көріңдер енді. Егер сендер осыны формулаға шығаратын болсаңдар, иә? Қанша секунд уақыт алды қараңдар. Мына жер үдеуі табамыз бірінші. Міне 4-тен 2-ге өзгерді деп айтамыз, иә? Онда біз сендер білесіңдер, А тең болады дельта В бөлінген дельта Т. Иә? 4-тен 2-ге өзгерді. 10 секунд ішінде минус тұратындар. Мына жерде 2 соңғысы 4. Соңғыдан бастапқыны азайтамыз ғой. Сонда минус 0,2 метр секунд квадрат. Ары қарай мына формуланы білу қажет болады. В нолевой Т минус АТ квадрат бөлінген 2. Қараңдар, бір ғана формула және есептің шешуі тұр уже. Мұнда әлі шығарып жатырмыз. Бұл бізге керек па? Әрине мен до конца шығара салайын енді, өйткені күмән тудыруы мүмкін, мына жол эфир сақталады. Міне 10 секунд ішінде үдеуіміз 0,2-ге тең, көбейтеміз 10-ның квадраты бөлінген 2, е? Мына жерден 40, мына жерден 100, е? Мына жерде қысқарады 0,1, 0,1 100-ге көбейтсем 10, бұл жерден 30 метр шығады екен. Менің ұсынып отқан жолым міне осы. Оңай жол. Кім түсінікті болды, кімге түсінікті болды?
2 плюс деп қойсаңдар. Мхм. Тамаша. Ешқайда кетпеңіздер, өйткені әлі де оңай жолда бар. Мынаны көпшілігі білетін шығар сонда да, иә? Ары қарай кет. Мына есепті, иә, мына есеп шығарған кезде мен кәдімгідей күлкім келеді, өйткені кейбіреулер алады да мынаны қалай шығарады, мысалы да. Неше түрлі сан ойлап кетеді, неше түрлі аудан там керек емес олай ойлап. Мысалы былай шығарады да. Мынаның барлығы былай айтсам болады, бұл енді математикалық жол. Нақты физикалық жол былай емес. Өйткені есептің құралы ғой, мен как өзім есеп құраушы ретінде айтамын. Өзінің бір алгоритмдері болады, иә, өзінің бір түртіп ала жүйелері болады. Именно сол жерден ұстап алып есепті шығара беретін. Мынандай мәселе, міне, мына есепті былай жасасақ болады. Ең бірінші қандай процесс екенін анықтап алайық, иә. Фотографиңде міне v1 v2 көрсетіліп тұр. В константа, иә. Оқып жіберейін. Берілген газ массасының әртүрлі екі изохора сызығы pt координатасында берілген. Қысымы мен температураның арасындағы тәуелділік дұрыс тұжырым дейді. P константа. Осыны айтады, егер P тең болса P2-ге T1 үлкен T2, және де мін T1 тең болса T2-ге P1 кіші P2 деген дейтін сондай тұжырымдар бар. Кейін бір ноутбуктан көре жатарсың, ноутбукта көріну қажет, өйткені мен ұялы телефоннан көріп отыр, маған көрініп тұр қазір. Сонымен ол кезде не істейміз, иә? Ең бірінші мен сендерге каналда көрсеткен тұғым, яғни Клапейрон теңдеуі деген бар. Иә, осы жерден т-ны константа қылып жібереміз. Т-ны константа қылып жіберсеңдер не істейсіңдер? В қайсысы в үлкен екенін алып қалсаңдар болады. Яғни мына екеуі бір-біріне кері пропорционал, мына екеуі біріне тура пропорционал. Кері, тура. Қарап жіберген. Т-ны константа қылып жіберу үшін міне былай жаза саласыңдар, мына жерде перпендикуляр жүргізе саласыңдар ғой. Жақсы, жібере салам. Презентацияны группаға жіберіп қойдым. Так, сонымен міне көріп тұрмыз, т константаға етіп жібердік. Енді көріп тұрмыз. Мынау P1-іміз. Иә, міне т-ны константаға жіберетін болсақ, егер т константа болса, онда көріп тұрмыз P1 үлкен P2-ден. Онда кері ғой. Онда V1 кіші V2-ден. Көрдіңдер ме? Енді біз қазір P-ны константаға жіберейік. Міне, енді мына жерден алайық та, міне P-ны константаға жіберейік. Онда біз көріп тұрмыз, иә, міне. Мынау T2, мынау T1. Егер P константа болса, онда T2 үлкен T1-ден. Ол жауаптар іздейміз. Қатты қиын сол жоқ бұл жерде. Ең бірінші біз қандай процесс екен, міне мына жерде V константа тұр. Және де P1 тең болса P2-ге дейді, міне мына жерде тұр. P1 тең P2 деген сөз ғой. P константа деген сөз. Онда T2 үлкен T1 міне тұр. Иә, міне мынау тұр, мынау тұр. Соны айтады, T константа ол дегеніміз T1 тең T2 деген сөз ғой. Онда P1 үлкен P2 дейді. Міне соңғы үш жауап. Түсінікті болса 3 плюс қойып тастаңдар.
Оңай болса оңай деп айтыңдар. Бұндай жол көрдіңдер ме дейміз. Перпендикуляр аңгысы дейміз бұны. Мхм. Кішкене түсініксіз болса, осыған байланысты менің арнамда тура осы изопроцестер талдап тастағам. Бүге шүгесіне дейін. Соны бір қарап шықсаңдар болады. Ары қарай кеттік, иә? Тамаша, молодцы. Түсініп отырсаңдар ақылдысыңдар деген сөз. Ары қарай кеттік. Мына қараңыздар. Пойыз жолдың 3/1 бөлігін v жылдамдықпен, ал қалған бөлігін 2 v жылдамдықпен өтті дейді. Пойыздың орташа жылдамдығын анықтаңыздар. Енді көпшілігі бұл жерде не істейді? Алады да міне v орташа дейді. Тең, молодцы. v1 қосылып v2 бөлінген 2 дейді. Бірақ бұның шарты бар. Шарты осылай тек қана бір ғана жағдайда жасай аласыңдар. T1 тең болса T2-ге. Енді қараңыздар, негізінде бұл формула мынандай негізінде былай шығару керек та бұл. Міне. V тең 3/1 жол дегеніміз, ол орташа тең болады сумма S бөлінген сумма T деп шығарады мысалда. Яғни осыған келтіреді. Молодцы. Жауап 1/5, 1/5 V шығар, Бұны мына қараңыздар. Айтады, 3-тен S1 айтады, değil mi? S1 дейді. 3/1 S дейді. Сосын V1 тең V-ға болса дейді. S2 тең 3/2 S болса дейді. V2 тең 2V болса дейді. Енді мына жерде ойланып тұрсаңдар қараңдаршы міне. Мынау деген мысалы, жалпы 300 болсын, мысалы. И потом мысалы 100 км/сағат болсын. Мынау деген 100-ді 100 км/сағатпен 1 сағатта жүріп өтеді. Ал мынау 200 км-ді 200 км/сағатпен қайтадан 1 сағатта жүріп өтеді. Жылдамдықтың мағынасы ғой өзі. Уақытына қанша, мысалы біздің жағдайымызда сағатына қанша, секундына неше метр деген сияқты, Көріп тұрмыз мына жерде T1 тең болып тұр T2-ге. Мынандай ештеңенің қажеттілігі жоқ, мынаның барлығы қажет емес. Қажет только мына формула, Егер T1 тең болып тұрса T2-ге, мына осы жерде. Мына. Өйткені T білесіңдер, S бөлінген V екендігін. Тапсаңдар, бәрібір екеуі бірдей шығады. Сол себепті сендер мына формуланы қолдана отырып, мені былай шығарасыңдар ол. V тең V плюс орташа, мында. 2V бөлінген 2 тең 1,5 V шығады, Төрт оңай жолмен шығарсам, оңай деп айтыңыздар. Бұндай жолмен ешкім көрсетпеген шығар. Түсінікті болса 4+ қоямыз. Байқап тұрғандарында ешқандай артық нәрсе айтпаймын. Созып, ештеңе де созбаймын. Нақты. Физика сондай пән ғой, нақтылықты қажет етеді да. Ары қарай кеттік онда, Тамаша. Енді пропорционалдық бойынша жұмыс жасаса. Сендер мектепте пропорционалдық деген ұғымды көбінесе кейбіреулер қарастырады, кейбіреулер қарастырмайды. Мағынасы неде? Бұл мағынасы физика шамалар арасындағы тәуелділік қой. Мысалы, көлемдері бірдей, мысалы, екі денені алайық. Көлем мысалы V болсын, мынаның да көлемі V болсын. Яғни, бұл жағдайда V1 тең болып тұр V2-ге. Онда бірақ сендер қолға ұстағанда білесіңдер, темір ауырырақ болады. Яғни, темірдің инерттілігі жоғарыда. Яғни, сендер бұл айта аласыңдар, яғни масса 1 кіші масса 2-ден. Сұрақ туындайды, ол неден деген, Өйткені ол тығыздықтан туындайды. Қаншалықты дене тығыз орналасқан сайын, соншалықты дене салмағы немесе дене массасы көбірек болады,
Сондықтан біз айтамыз, тығыздық массаға тура пропорционал деп айтамыз. Яғни дененің тығыздығын арттырған сайын массасы жоғарылай береді. Тығыздығы көп болған сайын массасы жоғарылай береді. А сендер тығыздығын көбейту үшін сендер мақтаны не істейсіңдер? Аласыңдар да сығасыңдар. Сыққан кезде көлем не істейді? Көлем азаяды. Сәйкесінше біз айтамыз, көлем мен тығыздық кері пропорционал дейміз ғой. Яғни наоборот. Яғни тығыздық артса, көлем кемиді. Көлем артса, тығыздық кемиді. Осылай. Наоборот. Яғни кері. Енді метод стрелкаға келсек. Сендер білесіңдер, көп жағдайда мынандай есептер қаптап кетті қазір. Мысалы, бір шаманы 2 есе арттырған кезде, екінші шама қалай өзгереді деген. Метод стрелка бұл жерде күшті өзінің жемісін береді. Біз білеміз, тығыздық массаға тура пропорционал. Онда біз айта аламыз, масса артса, міне, тығыздық артады дейміз. Міне, тығыздық көлемге кері пропорционал. Онда біз айтамыз, егер көлем артса, тығыздық кемиді. Міне, бұл әрине бір қарағанда оңай болып көрінетін шығар, ол солай да. Яғни сендер нақты шатаспайсыңдар. Қайсысы артады, қайсысы кемиді, пропорционалды білдіңдер. Все. Ары қарай уже артады, кемиді нақтылап аламыз. Ары қарай есеппен кетті. Түсіндіру үшін. Міне, артады, кемиді деген осы бүкіл әлемдік тартылыс заңына өте көп келеді, есеп шығарып жүргенде біледі. Осы бүкіл әлемдік тартылыс заңына осы есеп өте көп келеді. Сонымен ең бірінші ұсынысым, алгоритм. Өзім оқушыларыма айтам, ал осы алгоритм сақтар міндетті түрде бірінші формуланы жазыңдар. Асықпаңдар. Яғни, сендер оны білесіңдер. G масса 1, масса 2 бөлінген R, көп жағдайда жазатын болса, R плюс H сыртында квадрат, Енді айтатын. Мұнда бірінші дененің массасы, яғни мұнан арттырсақ, онда көріп тұрмыз. Қандай пропорционал? Пропорционал тура, төмен қарай кетсеңдер, ол кері деген сөз. Онда артса, артады. Біріншісі деп тұр, яғни артса неше есе артты? 2 есе артты ма? 2 есе артады. Сәйкесінше F2 тең болады 2F1. А жауабы болады. Мына 3 есепті мен 1 есептеп қарастырам. Өйткені барлығы бір сарынды есептер. Ары қарай кеттік. Міне, жер бетіне жер радиусына тең қашықтықты алыстағанда жердің тартылу күші қалай өзгереді? Кеттік сонымен. Қайтадан формуланы жазып аламыз. F тең G, сұрақтарым болса қойып отырыңдар. Масса 1, масса 2 бөлінген. Енді айтады. Формуланы жазып алайын. R плюс H. Мына жерде 2. Мына жерде квадрат. Орнына қойып жіберем. G, масса 1, масса 2 бөлінген. Мына жерде алма қосу, алма тең 2 алма ғой. Сонда 2 R-дің квадраты. Ары қарай шығарып жіберетін болсам, G, масса 1, масса 2 бөлінген. Квадратталған кезде 4 R квадрат болады. Мына 4 лишний. Яғни, мына R-дің квадраты 4 есе артатын болса, біз білеміз, мынау кері пропорционалды. Егер 4 есе артатын болса, онда егер мынау артатын болса, онда мынау кемиді. 4 есе кемиді сонда. Ары қарай кеттік. Жер бетінен 6 R қашықтыққа алыстаған кезде оның тартылыс күші қалай өзгереді? Бұл есептен сендер маған шығарып беріңдер қазір осы жерде. Қай жауап? Ответін жазыңдар. А, Б, С, Д, Е. Қай жауап? Мен сендерді күтем. Бұл есепті сендерге арнайы дайындап қойған тұл. Өздерің шығарып көріңдер осы есепті.
д дейсіңдер ма? Қалай айтсам мен? F тең, формула асықпаймыз. Масса 1, масса 2. Я, R плюс H, сыртында квадраты. Енді айтады, G, 5 R қойып жібереміз, сонда мұнда бірден жаза салайын. 36 R квадрат болады, е? 36 есе артатын болса, онда 36 есе не істейді? Келмейді. Красавчик. Міне, келмейді деп жазды, е, мысалы. Жадырайбек деген кісі. Сонда 36 есе келмейді. Жауап Б болады сонда. Балалар, жауап Б болады. Өйткені формулада квадрат бар ғой, ұмытпаңдар. Еще ол H R-ға қосылады. Сонда R қосу 6R тең 5R тең 6R болып кетеді да, 6R квадрат болып кетеді да, 36R квадрат болып кетеді. Тағы бір есеп. Иә, қателескендер бар бізде, өйткені сол үшін тағы бір есеп. Мына есепті мен әдейі группаға салдыртқан болатын тұғым. Иә, осы есепті өздерің жауаптарын айтсаңдар, осы есеп қалай шығады? Міне, жауап қалай болады? Ұмытпаңдар, бірінші міндетті түрде формула қажет. Формуланы ерінбей жазыңдар. Әр есепке жазыңдар, ерінбеңдер. Тамаша, 36 есе келмейді деп жазып жатыр балалар. Осы есепте неше ньютон шығады? Ньютонмен жазыңдаршы, ажыратып алу үшін. Міне, жауапқа мысалы 15 ньютон болса, 15 ньютон деп жазыңдар. Кімде 30 ньютон шығады? Жоқ, маған келіспеймін, мына жерде вариант жоқ. 30 ньютон шығу керек деп 30 ньютон жазыңдар. Наугад жібермейміз. Иә, пробный сабақ деп миларыңды қозғалтыңдар. Физика өзі сондай сабақ қой, ойландырып тастайды кез келген нәрсені, иә. Жақсы, тамаша. Мына кісінің есімін жаттап алуға тура келеді. Иә, ол бізде Айолым Батшан деген кісі, иә. Біздің курс жетекшілері белгілеп алсаңыздар, өйткені осы кісіге призымызды беруіміз керек болады. Сонымен, иә, алғашқы жауап бергенде мен өзімнің сыйлығым бар деген болатын тұғым, арнайы. Сонымен кеттік, иә. Қалай шығу керек? Жауап шынымен де қалай шығады? Ең бірінші, жер бетіндегі денеге 60 ньютон әсер етеді да, ал жер бетінен 2R. Көбісі ойлайды, көбісі қалай шығарады? Иә, мысалы алады да, мынау 2 есе бағана 2 есе артатын болса квадратты алып, 4 есе артып кетіп 15 шығу керек деп ойлайды. Бірақ жер бетінен деген сөзді тастап кетеді. Сондықтан айтамын мен өз оқушыларыма, ерінбей жазыңдар формуланы, ерінбей жазыңдар. Сол кезде сендер нақты нәтижеге жететін боласыңдар. Міне, H тең 2R, міне G, масса 1, масса 2. Иә, міне айтамыз, R плюс 2R тең 3R-дің квадраты болып кетеді да, балалар. Сонда бізде мына жерде 9-дан 1 деген лишний сан шығады ғой бізде. G масса 1, масса 2, 9R квадрат. 9 есе мына қарағаштың квадраты артып тұр ғой, онда мынау келмейді. Сонда сендер 60-ты бөліп жібересіңдер 9-ға. Сонда міне А ответі шығады. Он бес ньютон емес балалар. Иә, шығады 6,67. Осылай екен. Өйткені H тең болып тұр 2R-ға. Мына жерде тұр. Жер бетінен, мысалы жердің бетін алатын болсаңдар, одан биіктейтін болсаңдар, иә, міне. Онда бұл H болып есептелінеді. Ары қарай кеттік. Мына есеп операцияға берілген есептердің бірі болып табылады. Қалай ойлайсыңдар? Бұл процесс қандай процесс? Комментке жазыңдар. Қандай процесс?
Жоқ, 15 ньютон шықпайды. Айтып отырмын ғой, міне қараңыздаршы. H тең болады 2R-ға. 2R-ға. Сонда R-ға, формуладағы R-ға 2R қосылып кетеді да. 3R болып кетеді. Сонда 3R-дің квадраты, міне, 9R квадрат. Ара қашықтық артып тұр ғой, міне. Мынау оған кері пропорционал. Мына бөлім артатын болса, онда мынау кемейді. F кемейді. Қандай процесс? Комментке жазып отырыңыздар. Қандай процесс? Сендерді алдайын кішкене. Ал кім біледі осы процесстің атын? Аха, изотерма. Аха. Өйткені Т жоқ дейсің ғой, да? Мхм. Мхм. Дұрыс тапқан адамға 300 бірлік единица берем, өзім салып жіберем. Жазыңыздар. Менің атымнан бір уәде, 300 бірлік единица. Аха. Изотерма. Изобара дейді. Аха. Ұялмай жаза беріңдер. Аяғым, мен өзім жекеге шығып, форманы түсіндіріп беретін боламын, кейін қарашы. Ол шығу керек 6,67 негізі. Жақсы балалар, бұл ешқандай процесс емес бұл. Ешкім жазбады, өкінішке орай. Ешқандай процесс емес та бұл. Яғни, мысалы, сендер шарды үрлейсіңдер ғой, сол кезде оның температурасы да артады, көлемі де артады, оның ішіндегі қысым да артады. Сол сияқты бұл жерде ешқандай процесс емес. Оның графигі приблизительно осындай болады, міне. Мында П болатын болса, мында В болатын болса, міне осылай болады да ол. Изотерма ол, міне былай болады, міне. Мынау изотерма. Я, бұл изотерма да, мысалы. Бұл изотерма. Біздің график осындай. Я, міне осындай. Сондықтан бұл ешқандай изопроцесс емес. Біз онда айтады, газдың көлемі 3 есе артты дейді. Мынау егер 3 есе артатын болса, қазір осы жерде, дәл тек осы жерде ғана екеуі тура пропорционал. Онда мынау да 3 болады да, яғни сол 3-тің 3-ке қатынасы 1 болып сақталынатын болады. Онда біз не істейміз? Менделеев Клапейрон теңдеуін жазып аламыз. ПВ-тің мю R-ті. Міне, мынауымыз 3 есе артты, мынауымыз да артты. Онда Т-мыз осы екеуі де артты ғой, барлығы тура пропорционал, иә, қарап тұрсаңдар, мен осы жердегі. В температураға тура пропорционал, және де П температураға тура пропорционал. 3 есе артты, 3 есе артты. В общем, 9 есе артты, да? Сонда Т-мыз тең болып тұр, неше? 9 Т нолевойға ғой.
Енді қарапайым мына формуламыз сендер білесіңдер. Бір атомда бұған назар аударамыз. Дельта U тең болады 2-ден 3 нью R дельта Т. Дельта Т'міз мына жерден тауып тастайық. Дельта Т тең болады Т азайтылған Т нолевой. Яғни 8 Т нолевой шығады екен. Я 8 Т нолевой. Бұл жерде енді ары қарай есептейтін болсақ, қалай болады мына жерде? Мен үстіне жаза берейін, иә? Сонда мынаны орнына қойып жіберетін болсам, 2 еселенген дельта U бөлек мына жерде математика кішкене 3 нью R тең болады 8 Т нолевой. Сонда Т нолевойдың өзін табатын болсақ, 2 еселейміз жаңағы неше? 9900 ба? 9,9 көбейту оның 3 дәресі деп жаза берейін мысалы мына жерде. Бөлемін 3-ге, көбейтемін 1-ге. Эфир сақталады. Көбейтілген 8,31. Енді мына жерде математикалық жолмен шығарып алатын болсаңдар, көбейтілген мына жерде еще 8 болады да. Мына 8 төмен қарай түседі. Сонда жуық шамамен 100 кельвин шығады. Бұл жерде тек қана 100 кельвин да, мысалы мына жерде енді 110 кельвин деп кепті да. Ой, бұл емес. 100 кельвин шығады. Жауапта мынау дұрыс деп белгілеген, бірақ бұл қате. Өйткені кельвин тең болады 273 қосылған Цельсий да. Сол жерден біз кельвин алып шығамыз. Егер 100 кельвин болатын болса, 100 кельвин тең 273, я 100 деп келтіре берейінші. Плюс Т. Т-ны табатын болсаңдар, осы жерден Т тең болады 100 минус 273 да. Басқа жауап жоқ, сонда мына жерде минус деген сан жоқ қой. Сонда тек қана міне осы жауап болады. Егер түсінікті болса, 5 плюс қойып тастаңдар. Мына осы есеп түсінікті болатын болса, 5 плюс қойып тастаңдар. Эфирдің соңына дейін шыдаған оқушыларға біздің курс жетекшілерінің өздерінің сыйлығы бар. Сондықтан курс соңына дейін тыңдасаңдар, сендерді приятно қуантатын болады. Ары қарай кеттік. Мына есеп тіптен оңай. Неге десеңдер, міне бірінші газ температурасы Т нөл болса, екінші нүктедегі газ мына жер ғой, екінші нүкте. Қараңдар, не істейміз? Формула жазамыз. Я ПВ тең нью РТ. Көріп тұрмыз, В константа. Мына екеу тура пропорционал. Артса, артады. Нешесе артты? Көріп тұрмыз, П0-дан 3 есе артты да. 3 есе артса, ол да Т0-да 3 есе артады. Міне, пожалуйста. 3 Т0 да. Енді айтады, изотермал процесс кезінде идеал газың көлемі 2 есе артса дейді. 2 есе артса, қысымы қалай өзгереді? Бірінші изотермал процесс. Температура тұрақты, е? Жазып аламыз, ПВ тең нью РТ. Мынау бізде тұрақты, яғни ПВ константа деген сөз. Я? Көлемі 2 есе артса, мына екі біріне кері пропорционалы, теңдіктің бір жағында тұр ғой. Көлемі 2 есе артса, мынау кемейді. Сәйкесінше 2 есе артса, ол 2 есе кемейді. Түсінікті болса, 6 плюс қойып жіберіңдер. Тура сол сияқты есептермен балалар. Идеал газ көлемі 2 есе артқанда, қысымы 2 есе кемейтін процесс дейді. Оны түсініп тұр, ана жерде көлемі өзгеріп тұр, қысымы өзгеріп тұр, өзгермей тұрған процесс, ол
өзгермейтін нәрсе ол значит температурада қалып қойған, значит изотерма. Абсолют температурасы да қысымы да 2 есе артады дейді. Бұл процесс әрине температура бар, қысым бар, қалғаны ол бізде көлем, иә, значит изохоралық процесс. Бұл есептер солай кете береді өзі. Жүйе құрып шығару. Бұл есептер сіздерге кезіккен шығар. Мен біреуін ғана көрсете салайын, иә. Мысалы, тастың салмағы 2 есе арттыру үшін қажетті үдеу дейді. Қажетті үдеу. Не істейміз? Салмақ 2 есе артатын болса, онда ол асқын салмақ. Асқын салмақтың формуласы қандай? P тең M G плюс A. Орнына қойып жібереміз, иә? P нөлевой қойып жібереміз. Яғни бірінші P нөлевой тең просто mg. Ал бізде 2 есе арту үшін дейді, яғни 2 P нөлевой болып кетіп тұр, егер массаға және G плюс A болса дейді. Екеуін не істейміз? Бөліп жібереміз, иә? Яғни мен мынаған бөлген тиімді деп қарап отырмын. Яғни екінші теңдеуді бірінші теңдеуге бөледі. Сонда 2 тең масса мен масса қысқарып кетеді. Үстінде G плюс A, астында просто G. G-ді лақтырамыз. 2G тең G плюс A. Мынаны көшіреміз. 2G минус G. 2 алмадан 1 алманы жатса. Просто алмады. Түсінікті болса 7 плюс қойып тастаңдар. Және де мынаның жауабы қандай? Тура осындай жолмен де. Менде өз көп нәрсе қалған жоқ. Яғни қазір қалып тұр ол бізде пропорционал формуланы түрлендіру. Балалар көпшілігі негізі осы формуланы түрлендіруден қателеседі да. Біліп тұрса да, осы математикасы күшті болса да формуланы түрлендіруден қателеседі. Все, ары қарай есептің барлығы кетеді. Мен сендерге бүгін бір керемет нәрсені үйретемін. Мен өз оқушыларыма солай айтамын. Керемет нәрсе. Бір нәрсені білдіңдер, формуланы пытырлата өрнектей беретін боласыңдар. Оңай болып кетеді да, тым оңай болып кетеді. Тамаша. 7 плюс, хорошо. Түсінікті болса ары қарай кеттік. Жадыра қара. Міне да, 2 теңдеу құрып аласың. Мынау негізі 2 P нөлевой дегеніміз. Ол P2 ғой. Солай түсінікті болып кететін шығар. Так, енді қараңдар балалар. Функционалды сауаттылыққа арналған тапсырмалар. Бұл жаңадан енген тапсырмалардың бірі. Балалар, ұбт өзгереді. Дайын болыңыздар. ұбт өзгергенде құрылымдық тапсырма ешкім айтпайды сендерге. Негізі болашақта өзім тест құраушылардың бірі ретінде айта аламын. Иә, құрылым өзгереді. Яғни сендерде бір есепті бүге шүгесіне дейін сұрайтын болады. Яғни құрылымдық тапсырма дегеніміз ол жерде бір есепте қысымды да, тығыздықты да бүкіл тауып шығасыңдар. Және де ол жерде ситуациялық та сұрақ қою мүмкін. Теория да соның ішінде болуы мүмкін да. Сондықтан міне осындай есептер әлі де көбейеді, дайын жүріңдер. Айтады. Кеттік сонымен. Кестеде футбол ойыншыларының максимал жылдамдықтары мен максимал үдеулері көрсетілгенде. Тұрған орыннан бастап, нағырында, тұрған орыннан бастап, яғни в нөлевой тең нөлге деген сөз. Түзу жолмен жүгірген екінші оқушы, мына оқушы бізге қажет емес. Я, екінші оқушы, міне осы оқушы керек бізге. 10 секундта орын ауыстырындап дейді. Максимал жылдамдығы оның 6 метр секундына, максимал үдеуі 3. Сендер байқаған шығарсыңдар, негізі қатты жүгірген кезде бір жылдамдыққа жетіп аласыңдар да, ары қарай одан аса алмайсыңдар. Міне тура сол жағдай ғой мұны. Не істейміз? Ең бірінші осы 6 метр секунд жылдамдыққа қанша секундта жетіп алады? Оны тауып алайық, бірінші. Сендер білесіңдер, үдеу деген жылдамдықты өзгертетін шама. Қанша секундта? Міне қараңдар. Екеуі қандай пропорционал? Кері, иә? Орындарын ауыстырасыңдар. Т тең болады дельта В бөлінген А. Ойланбай қойыңдар. Кері пропорционал көріңдер, ауыстыра салыңдар. Сонымен кеттік. 6-ны бөліп жібереміз 3-ке. 2 секунд шықты. Яғни дене, осы біздің бірінші футбол ойыншысы, 2 секунд үдемелі, одан кейін сол 6 метр секундпен жүгіре беретін болады. Одан кейін онда бір қалыпты болып кетеді.
яғни бізде екі s бар да, оны s біріміз at квадрат бөлінген 2, өйткені в нөлге нөлге тең, ал s2 v көбейтілген т-ға, өйткені бір қалыпты. Ал жалпы сонда s1 мен s2-ның қосындысы ретінде аламыз. Сонда at квадрат, мына жерде t1 дейік. Мынау t2. Мен түсінікті деген ойда, мынау t1 2 секунд болса, мынау 10 секунд деп тұр ғой. Онда t2 тең болады 8 секундқа. Сонда t1-дің квадраты бөлінген 2 плюс v t2, е? Жылдамдық міне тұр. Үдейіміз, сен де білесіңдер, 3-ті 2-ның квадратына көбейтіп 2-ге бөлеміз, қосамыз, 6 көбейтілген 8-ге. Мынау дегеніміз, қысқарта салсақ болады осылайда. Сонда 6-ға қосамыз, да жерде неше? 48, е? Сонда 54 метр шығады екен. Есеп өзгеше, е, балалар. Басқа есептерге мүлдем ұқсамайды. Сондықтан міне айттым ғой сендерге, бағана спецификациямен жұмыс жасау керек деп. Мынау ең соңғы нәрсе, функционалдық сауаттылыққа арналған есептерді шығару. 1 балл. Түсінікті болса 8 плюс қойып тастаңдар. Тағы бір функционалдық есептер шығаратын боламыз, бір есеп. Ары қарай сосын жалғастыратын боламыз. 8 плюс балалар, түсінікті болса. Тамаша. Есептер осылай өзгеретін болады, балалар. Яғни сендер бұрынғыдай болады деп ойлап қалмаңдар. Яғни просто формула білдім, есеп шығардым деп сендерді ойлауға мәжбүрлейтін болады. Я, өйткені неге десеңдер, барлығы қайда келе жатыр? Барлығы осы жоғары мектептердің әдісімен кетеді, ал жоғары мектептердің әдісі осындай болып келеді. Яғни осылай оқытылады да олар. Кеттік. Мына жерде киловатт сағат екенін көріп тұрсыңдар, яғни ол бізде жұмыс, дененің жұмысын сендер білесіңдер, мына біздің жағдайымызда ол электр тоғы, П көбейтілген Т. Енді ең бірінші мынаған назар аударыңдар, киловатт сағат, біз электр қуаты бізде кернеудің тоқ күшіне көбейтіндісі, бірден көбейтіп алайық та, оны киловаттқа айналдырайық. Және де тәулік деп тұр, уақыт бізде 24 сағат. Оп оңай шығаратын боламыз. Мынаны тауып алайық. 220 көбейтемін, 100 көбейту оның минус 3 дәрежесіндегі амперия. Қараңыздар, мыналар қысқарып кетті ғой сонда. 3 дәрежемен кетіп қалды да, 22 ғана ватт қалды. Бұны біз тағы неге айналдырамыз? Киловаттқа айналдырамыз, ол үшін не істейміз? Мыңға бөліп тастаймыз, ол дегеніміз 0,022 киловатт деген сөз. Бітті, киловаттымыз шықты, сағатқа көбейтеміз. Жұмыс тең болады. 0,022 киловатт сағат. 24 сағатты көбейтеміз. Шығат неше? Нәжер енді тез калькуляторды есептеп жіберетін болса, онда не істейміз? 0,022-ні көбейтіп жібереміз. Өздерің калькулятормен тоже қарап көрсеңдер болады. Шығып тұр неше? 0,528, яғни 0, жоқ шаммен алғанда 53 киловатт сағат. Енді қараңыздар, 1 киловатт сағат болса келуі мүмкін болашақта. Естеріңізде болсын. 1 киловатт сағат айту мүмкін да 18 теңге деп. Онда мынау қанша теңге дейді да, мысалы 0,53 киловатт сағат 8-ші сыныптың есебіне өте ұқсайды, яғни кітапты оқу керек болады осындай жағдайда. Не істейсіңдер? Осыны көбейтіп жібереміз нешеге? 18-ге де получается. Бар жоғы 9,5 теңге. Ары қарай мысалы, осылай кете беруі мүмкін. Есеп құрылымдық тапсырма деген осы. Тапсырманы береді, оның үстіне қосымша тапсырма береді, оның үшін тағы қосымша тапсырма, ары қарай кете беретін болады. Так, сонымен кері пропорционал әдісі, 9 плюс қойып тастаңдар, мен ойлаймын түсінікті деп. Сонымен кеттік. Кері пропорционал әдісі тура пропорционал, кері.
формуланы түрлендіру бала. Жеттік формула түрлендіруге, иә. Осы жерден v-ны тап дейтін болса, орындарын ауыстыр. Кері орындарын ауыстыр. Иә, бастапқыда оңай болып көрінуі мүмкін, бірақ кейбір оқушылар осындайда жағдайда да мысалы қиналады. Қиналмаған өзіне ойлануға тура келеді. Ойланбаңдар бұндайға. В тең болады масса бөлінген ро. Молодцы. Мына жерде де, иә, осы жерде мысалы массаны тап дейтін болса, ауырлық күшін просто G-ға көбейте саламыз. Кім курсқа қатысады, G-ді экономикалық тұрғыда қалай пайдалануға болады, иә? Кім бизнесмен болам дейді, міндетті түрде осы G-ді білу керек. Мен өз курсымда осындай экономика жағында қарастырып кететін боламын. Яғни физиканы былай айтқанда ақша жағынан қалай тиімді пайдалануға болады. Бизнес жағынан да мысалы. Мына есеп шығарып тастайық. Айтады 15 метр секундтан 30 метр секундқа дейін өзгерді. Егер өдеуі 1,5 метр секунд квадрат болса, уақыт қанша дейді. Біз білеміз, А тең болады дельта В бөлінген дельта Т. Кері ғой. Ойланба, ауыстыра сал. Сонда Т тең болады қанша? Соңғысы 30, азайтамын 15, бөлемін 1,5-ке. Сонда 10 секунд шығады. Кері ма? Ойланба, ауыстыра сал. Так, кері пропорционал мына қараңдар. Формуланы түрлендіруде мына формуланы қазір біз бүге шүгесіне талдап тастайтын боламыз. Қараңдар. Осы жерден r-ді табу керек болсын, да? Мысалы, r белгісіз. Не істейсіңдер? Қарайсыңдар. Кері ма? Кері, да? Кері. Орындарына ауыстырасаңдар. R квадрат тең G масса 1 масса 2 F. Квадраттан құтылу үшін сендер математиканы білесіңдер. Просто осында бүкілін түбірге алып жібересіңдер. G масса 1 масса 2 бөлінген F. Оңай ма? Менің ойымша кәдімгі easy. Мына қараңдар. G-ді табайық, иә? Қандай пропорционал? Кері, да? Орындарына ауыстыра сал, бірақ мына жерде бір мәселе бар. Түбірден құтылу керек болады. Онда біз былай істейміз. Екі жақты квадраттап жібереміз. 4π квадрат L G. Тіпті кері ма? Кері, да? Онда G тең болады. Орындарына қоя сал барлығын. 4π квадрат L бөлінген просто Т-ның квадраты. Все. Бітті. Оңай, да? Оңай. Енді кім соңына дейін қалды, ол нақты осы жерге дейін кім шыдап бақты, өте жарайсыңдар. Өйткені мен жоспарды көрсеткен кезде физиканың терең түсіні ол формуланы дәлелдеу деген тұғын. Міне сол дәлелдеуге келдік балалар. Ренжімеңдер, кішкене созылып кетті, да? Бұрыштық жылдамдық дегеніміз не? Бұрыштық жылдамдық дегеніміз дене қанша бұрышқа өзгереді деген сөз, иә? Қанша бұрышқа бұрылады белгілі бір т уақыт аралығында. Мысалы, ана жерде қазір қаншаға бұрылып тұр? Мысалы, допустим, бір 60 градусқа бұрылуы мүмкін. 1 секундта 60 градусқа бұрылуы мүмкін шеңбер. 1 секундта 180, 1 секундта мысалы қанша? Жаңағыдай 45. Ол түсінікті, иә? Яғни қаншалықты бұрыш жылдамдық көп болған сайын, сызықтық жылдамдықта жоғарылай береді, иә? Мысалы, яғни шеңбер тез айналған сайын, тез айналған тек қана оның бұрышымен ғана есептеуге болады да, және де оның кәдімгі өзіңіз білетін жылдамдықпен есептеп алуға болады. Қараңдар. Омега тең негізінде. Омега тең, міне, бұрыш бөлінген уақытта. Уақыт. Енді өзіміз ойша келтіреміз. Егер бұрыш болса 360 градус. Я 360 градусы ол бір айналымға кеткен уақыт. Яғни омегамыз тең болып тұр, 360 деген қараңдар, 2π. Бір айналымға кеткен уақыт бізде период деп аталады ғой. Сонда 2π бөлінген период қосында. Курста мен бұдан да мысалы, мына формуланы кез келген курсқа айтыңдаршы, мысалы, мынаны үйретемін сендерге.
Бұны өлі қойды да плюс минус ат квадрат бөлінген 2 да қайдан шықты? Айта ма? Қайдан шықты да? Айтпайды да мысалы. Қарапайым өздерің білетін в тең с бөлінген т-ны мысалы кім ойлап тапты? Сендерге айтайын, Галилей. Ең бірінші сол қорытындыны дәлелдеген адам сол Галилео Галилей болып табылатын. Иә, бұл қарапайым 2π бөлінген т қалай шықты? Мен ойлаймын, түсінікті болса, түсінікті деп жазып жіберіңдер. Бұрыш бөлінген уақыт, бұрыштық жылдамдық 360 болса егер, яғни бір айналым жасаса, бір айналымға кететін уақыт болады мына жерде. 360 деген 2π, ал мынау сонда бір айналымға кеткен уақыт период та. Сонда 2π бөлінген период. n-ші секундта жүрген жол деген есептері, мысалы, мына формула қайдан келді? Мынандай есептер сендерге айтайын ба? Мынандай есептер өте оңай болып кетеді, өйткені еркін құлаған денесінде жаттап алсаңдар болады. h1 тең болады. Негізі h тең болады gt квадрат бөлінген 2 ғой. Тамаша. Молодцы. gt квадрат бөлінген 2 түсініксіз болса, ұялмаңдар, жазып отырыңдар, өйткені біз қазір терең деген жерге келдік та. Вот именно курстар онлайн болады. Яғни көзбе-көз кәдімгідей сұрақтарын қойып, нақты сол жерде талдайтын боламыз. Gt квадрат бөлінген 2, мен айтам оқушыларыма жаттап алыңдар бұның барлығын. 6 секундқа дейін жаттап алыңдар. G 1-дің квадраты бөлінген 2. Ол дегеніміз 5 метр. H2 тең болады. Gt квадрат 2-ні қоясыңдар. 10 көбейтен 2-ның квадраты 4, 4-ті 2-ге бөлесіңдер, пожалуйста, 20. H3 секундта ол бізде 45. H4 секундта ол бізде неше шығар? 80 шығар, е? Қараңдар, мынандай мәселе. Дене құлап бара жатыр, да, міне? Осы денені келтірейінші, мысалы жерге. Бастапқыда 5 метр жүрді, е? 1 секундта, 1-ші секундта. Мынау 2-ші секундта. 3-ші секундта и 4-ші секундта. Міне 5 метр, 20 метр, 45 метр, да? Сосын ол 80 метр жүрді. Ал 4-ші секундта мына жер, а мына жер 35. Яғни мына жерде общий 80 болатын болса, общий 80-нен, я, 80-нен азайтып жібересіңдер мына 45-ті. Сонда 35 метр жүреді, ол соңғы секундта, ол бізде 4-ші секунд. Жаттап алдыңдар, өте оңай болады. Енді мына формула қайдан келді? Тақсандар әдісі деген бар болар. Тақсандар әдісі қараңдар. Мына жерде L1 тең дейтін болса қараңдар. L1 да бізде ол G бөлінген 2 болар, да? G бөлінген 2. G тең 10, 10-ді 2-ге бөлесің 5, да? L2 3G бөлінген 2, да? G бөлінген 2 5, мына жерде 15 шығады, да, болды, қараңдаршы. Это 2-ші секунд. 1-ші секунд. 2-ші секунд. Қараңдаршы, тура солайша қараңдар. Хоп. L3 5A 5G бөлінген 2. Мына жерде G емес, сендер кәдімгідей бастапқы жылдамдығы 0-ге тең болса, сендер любой есеп шығара аласыңдар. N-ші секунд деген жүрілген жол easy болады. G бөлінген 2 тең қараңдар, мында 5 қой. Сонда бізде 25 шығады. Солай ма? 25 шығыпты, да, сонда. 25. Бұл 3-ші секунд. 3 секунд емес балар. 3-ші секундта. Айырмашылығы бар, е. Көрейік, қараңдар. Мысалы, 3-ші секундта, е, мысалы, бастапқыны жаңа көрейік. Мысалы, 1-ші, 2-ші және 3-ші. 5 метр жүреді. Потом ол, мысалы, неше жүреді? 20 метр жүреді. Сосын, мысалы, 45 метр. Мынау общий 45 метр. Мынау 20. Мына жер сонда 25 болып тұр ғой. Яғни 3-ші секундта ол 25 метр жүрді, да? Молодцы, түсінікті деп жазып жатыр. Тамаша. Енді мына формула қайдан келді? Сонымен, қосымша әдейі бет арнап қойдым. Ln тең болады A бөлінген 2
n минус 1 бөліп осылай да. Қайдан келді? Тек қана сендер үшін, бұны өйткені басқа жерлерден жазбайды да, айтпайды да. Ол үшін не істейміз? Ол үшін біз мынаны білуіміз керек, иә? Мынандай салайық. Үдемелі қозғалыс, иә? Үдеу бар екен. Мысалы, біз алайық, жалпы т уақыт жүрсін да. Жалпы т уақыт жүрсін. Мына уақыт т минус 1 уақыт да. Яғни біз айтамыз, яғни n-ші секундта жүрген жолды біз айтамыз, да. Жалпы жүрген жолдан азайтамыз т минус 1 болған жүрген жолды. Онда біз айтамыз, общий ат квадрат бөлінген 2 дейміз. Өйткені жалпы жүрілген жол. Азайтам, иә? Азайтам а т минус 1 квадрат бөлінген 2. Енді көріп тұрсыңдар, мынау қайталанып тұр. Математика. Мынау қайталанып тұр. Жақсы астатына шығарып жібереміз. А бөлінген 2 уже ұқсап жатыр. Т квадрат минус, енді сендер білесіңдер, қысқаша көбейту формуласы а минус б сыртында квадраты. Сендер айтушы едіңдер ғой, қай кезде керек болады деп, математика негізі физиктерге қызмет жасайды. Мен сондықтан өзім физика таңдап кеткенім содан. Және де оны осынша бір дәрежеге жетіп, сондай жерде жұмыс жасап жатқан. Ашып жеріңдер. Т квадрат азайтылған екі еселенген а б, аның орнында т тұр, бұның орнында 1 тұр. Минус 2 т плюс 1 просто. Жақшан жазып жіберем. Тең а бөлінген 2 қалып қояды. Сосын т квадрат азайту т квадрат, мына екеуі уже плюс болып кетеді. Плюс 2 т минус 1. Көріп тұрсыңдар, т квадратпен қысқарады да. А бөлінген 2. 2 т минус 1. Ұқсай ма? Дәлелденді ма? Дәлелденді да. n-ші секундта жүрілген жол түсінікті болса, бір бас бармақтарды басып кетіңдер өздерің үшін, өйткені сендер бұны көрдіңдер, және сендер бұның қайдан келгенін білесіңдер сендер. Яғни мен өз сабағымда негізі сендерге ашық айта берейін, негізі мен өзім жеке дайындаймын балаларды. Жеке дайында сағатына мен 3,5 аламын. Сағатына 3,5 ойлап көріңдер, яғни дарынның балаларын дайындаймын, мұрагерлердікі, басқа мектептердікін дайындаған кезде 3,5 аламын. Сендерге енді курс жетекшілері өздері айта жатыр, қалай болатындығын, кім соңына қалды, мен соңына дейін көрдім, және де қатысқым келеді деп комментарийға жазыңыздар. Біздің жетекшілер және көмекші менің оны скриндап алатын болады, және де кім солай жазды, өздерінің бір қуанышты хабарлар бар. Сондықтан бізбен бірге оқыңыздар, бізбен бірге терең оқыңыздар, және де жаңағыдай сұрақтар келетін болса, сендер мынандай көбінесе мынада сылтау естиміз да. Біз шығарған есеп келмейді дейді. Мәселе есепте емес, мәселе сенің ойлау қабілетінде. Физиканы қаншалықты терең білесің, соған байланысты. Сондықтан физиканы терең біліңдер, және де кез келген есепті оңай жолмен шығарып үйреніңдер. Сендермен болған Мұхамеджан Нұрболат, физика пән мұғалімі.